Ұлы дала елі бүгінгі таңда өз тарихының шамшырағын жаққан Еуразияның жүрегінде орналасқан ұлы дала елі. Біздің сүйікті отанымыздың халықтық аты дәл осы. Ол біздің отанымыздың өткенін де, қазіргісін де, болашағын да бейнелейді. Онда қазақстандық мінез бен оның негізгі сипаттамалары көрініс тапқан. Олар біздің жан дүниеміздегі ашықтығы мен кеңдігі, біздің жүректеріміздің жылуы, қонақжайлылық пен бейбітсүйгіштік, кемелгерлік пен ойшылдық, еңбексүйгіштік пен іскерлік. Біздің қасиетті жерімізді ықылым замандардан ұлы дала деп, ал бабаларымызды ұлы даланың ұрпақтары деп атаған. Біз солардың жалғасымыз, ұлы даланың мұрагерлеріміз. Біздің Қазақстан ұлы істердің ұйытқысы болған, ұрпағы ұлық, тілі азат ел. Ендеше 24 сәуір мен 28 сәуір аралығында мектеп лицейімізде өтетін ұлы елдің ұрпағы ұлық, тілі азат атты қазақ тілі мен әдебиеті апталығының бағдарламасын назарларыңызға ұсынамыз. 24 сәуір күні апталықтың ашылуына орай этноауыл көрмесіне саяхат жасап, ұлттық ән мен би, күй мен дәстүр ұлықталатын жиынның қонағы болуға шақырамыз. 25 сәуір күні ұлт қазынасы ұрпақ үнімен атты білімділер додасында өз бағыңызды сынап көріңіз. 26 сәуір күні қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімдерінің ашық сабақтарына қатысып тәжірибе алмаса аласыздар. Сонымен қоса, үзіліс уақытында 8-10 сынып оқушылары Ақжайыққа жыр арнағын келеді айдарымен кофе брейкқа шақырамыз. Және сол күні 7-10 сынып оқушыларын ұлттық болмыс қазақ киносында тақырыбында өтетін қазақы болмысты, қазақы мінезді насихаттайтын кинотаймға шақырамыз. Қандай фильм ұсынатынымызды дәл сол күні біле аласыздар. Тосын сый болсын. 27 сәуір күні ғылыми ізденіс, зерттеу, саралау нәтиже тақырыбында жас мамандарға арналған қалалық деңгейде тәжірибе алмасу алаңының қонағы болуға шақырамыз. Семинардан соң әдебиет әлемі бұрышына орай өткізілетін салтанатты жиынның қонағы боласыздар. Тілін сүйетін, салтын құрметтейтін, ұлық дәстүрін бағалайтын, шығар биігін саралайтын, тілінің жаны ашитын, шәкірт жүректі марапаттайтын, біздің мақсат биік бағындырмақ атты жұлдыздар шеруімен 28 сәуір күні апталығымызды қорытындаймыз. Ұлы дала елі біздің мақтанышымыз, бүгініміз бен болашағымыз. Бабаларымыз аманат еткен ұлы даланың лайықты ұрпағы болу біздің міндетіміз. Рухы биік ұлы даламыздың өрісі кеңею үшін, ұлтын ұлағаттайтын ұрпақты көбею үшін, еңселі еліміздің ертеңі мен тілдік мәртебесі аласармас үшін. Жұмыла жұмыстанайық!